Жер дауыс Жер ішінен беймәлім дауыс естіліп аула маңындағы қандендер шәуілдеп маңайды азан қазан қылды жердей дөңгілік, қоралана отыратын жер оңшын тағымен шынтағымен сүйеніп шыңқай шымнан соғылған салқын тамда бұл көккі шапшыған бойы өрнекті қоңыр кеседен шайын ықылассыз сораптаған ойлы жанарын біресе түскиіздегі тоғыз өрім қамшыға біресе балдағының бойындай ғана терезеге қадап сол қолмен аппақ қудай сақалын тарамдаған қым қуыт аласапыран ойға шомған қария көз жасының кеседегі мөлдірлікке мөлт етіп тамған байқаған жоқ осынау байлаусыз алғаусыз жалған дүниені кім үшін не үшін кешкен іштей байыптай алса да көңілі байыз таппады өне бойы көрген қорлықтан қалшылдап әжім торлаған бір уыс денесінен шыбын жаны шықпай қу тірліктен базына кешіп әлде болса жарық дүниеде дәм тұзы таусылмағанына лағнет жаудырғандай қабағы салынқы тартып тұнжырап отырды ат шақты шүңірек көзді жазық маңдайлы бірер жылдың ішінде басындағы түбітке ұқсас шашына ақ қырау қонып, жуан ернін жымқырып шоқша сақалына бойлаған мөлтір тамшыларды елеместен терең күрсінген қария қарсы алдында шай құйып отырған кемпіріне барлай қарады ей өмір ай деді шал терең күрсініп кемпір кемсеңдеп қоя берді ой үстінде көзінен сорғалаған өкініш жасын сығып сығып алып кимешегінің етегіне сүртті тамағын қырнап жөткірініп алған қария жаратқанға не жазып ек ала алажібін аттадық па деді кейістік Сон деді кемпір. Өмірдің енді не мәні «Бектасым табылып аман есен ә, ортамызға қосылса екен тамшының түсіндей терезеден бесіннің шуақты күні қос мұңлықты жұбатардай күлімсіреп үй ішіне етене сығалайды қос қабатты әйнектен ақшам жамырап кешкі іңірге дейін көңілін аулайды шал кемпірдің солғын тартқан әжімделе бүріскен тарамыз-тарамыз денесін жылытып жұбатып әлек қызыл іңір бой көрсетіп қап -қара түннің ызғарлы ысқырғын бәсеңдетіп жылуды ұстап тұратын жұқалтаң әйнектердің ар жағынан көзге қораш қорамен мұңдалайды бекбасым осы қораны шыр жүгіріп жүрер қазір аузы мұрны жабық қораның маңайына қой ешкі де жоламайды Құдды ит құс жүрген сияқты деп налыған кемпір кесесін көріп қойды. Осыдан екі шай бұрын, мұта ба. Әлде ал жасып барама жарты жыл бұрын бектасым балалармен қуаласпақ ойнаған қораның көлеңкесіне қой ешкі үймелеп жер бауырлап жата кететін қораға төне түскен балауса, шыбықтардың жапырағы мен қабығын кертіп жеп екі аяғын көтеріп шыбар сақалын сапситып қойып мойнын созы бір топ ешкі осы маңды соқтап жүруші еді қазір қораның үстіне шығып алып жел соқса құтырып шуылдаған талдың жапырағын жеу арман болған қария бетін сипап аузын біздерге сабыр бере өр тіріге иман Өлігі береке бер асқа далдық, басқа мандық. Бектасымды ортамызға, аман есен көр деп жал Кемпір қос кесені жиыстырып болған соң ауру мең деген аяғын ауырсынғандай шоқаңдай сырғып от күрілдеп жатқан пештің түбінен сая тапты пеш алдындағы шомбал тегенеден алып толған айдай қара қиды түкпірге сүңгітіп еді көгіл жалын жұтып жүріп лезде тұтына бастады ілкіде мұрынға жағымды көк түтін иісі қытықтайды бұл кезде әңір соңынан ерген қараңғылықты қашырғандай мосқал пештің үстіндегі шойын плитаның саңылауынан жылу шашып әр тұстан жылт еткен қызыл сәуле шашырады қараңғылық құшағын алған бөлме көлеңкесі пайда болды бектасым қазір жанымызда шауып жүрер ме еді деп кемпір бес жасар немересінің маңдайынан құмарта сүйіп мейірлене иіскеп айызы қанғанша өбіп бауырына басқан күндерді есіне алды е -е -е, несін айтасың жүрегіміз қан жылап қалды ғой деді қария белі құрысып еңсе тіктеуге күш қайраты күн санап кеміп бара Жарық алығандайжарықң екеумізді қара басып қараңғылық түскенін де білмей қалыппыз ғой өрістен қой келген шығар сиырды мөңірейді ғой кейбана өзінің де шалының да іске алғысыз болып қалғанына кейістік білдіргендей көршіміз аман болсын солар қамай салады ғой өзің күнде малдың алдынан шығып жүргендей несіне несі деді. кемпір бүкірейген белін оң қолмен ұстап күшені екі үш қадам жасап электр шамының түймесін нұқып қалды қараңғыл құшағына енген үйдегі ескі жиһаз жарқырап сала берді тек оттан отыратын дөңгелек үстелдің астында көне сандықтың жақтауы мен сырлы серванттың іргесі темірбас төсектің қалтарысындағы қараңғыл қашып үлгермепті терезеден сыртқа атқыған ұзыншақ созылыңқы төртбұрыш сәуле түскен жер мақпал түннің қара бояуын еңсеріп тастапты Ой, ойбу қара басып неғып отырмы қазір бекжаным мен келін шырақ жұмыстан қарындары ашып келеді ғой қой түсте жасаған кеспені жылытып жіберейін деп кемпір қара қазанды пеш үстіне ерттеген күндіз шалы екеуі жартып тамақ та ішпеді бесінде сарайға барып қазан түбіне екі үш қабырға мен жұдырықтай жұмыр етті турап кеспе қосқан осы сәтте шиқ етіп есік ашылды Тү, дастархан жайып қойыпсыз ғой апа несіне әуре болдыңыз үйде омалып отыра бергеннен табам, келін шырақ. шырақ. жайған екенсіздер бізді тоспай ақ тамақ іше бермедіңіздер ме деді ақмарал келіні ыңғайсызданып бектастан хабар деді діұлы қария күрсінді кемпір кимешегіне сүрініп кете жаздып, ауру аяғы ауырсынғандай сылтып басып қарақазанды араластыра бастады е немеремізді ойлап тамағымыздан ас өтпей қалды ғой деді кемпір әлденеге көңілі нілдей бұзылып біздің үйге қонақта та келмейтін болды қой. Бектасым шауып аулада балалар шуласып оған зар болып қалдық қой. Қайтайық. Баласыз үй, өхім, мазар екен алшы едіоқлдықкнусік алдында ағайымның үлкен ұлы өтіп барады екен Келіп. Да суға да жарамат, деді қария Кейген күйі әжім соқпақ салған саусақтарын жуып төрге өтіп жастыққа жантая жайғасды бір қолына асадал шәйнек екінші қолына ішінде құм шекер шөккен адысты ұстап кемпір тапал үстелдің үстіне жүк арта бастады Әле шала пеш үстінде бұрқ сарқ етіп қайнаған ашу көккі шапшыған шәугімді үстел үстіндегі жалпақ тақтайға қойып сабырға шақырды сырлы сервант пен тайпақ үстел арасында өзі қайырған қолдың сары майын тәленкеге салып әлпілдеп табаға піскен иісі мұрын жаратын ақ нанды турап жүріп алды кеше сыбанбайдың асынан әкелген сүретпен қызыл бауырсақ шалының қолдан жасап берген келесінде түйілген дәмді жент майы айырылған құрт бәрі бәрі көзді арбап сілекейді шұғыртты бұл кезде баласы мен келіні киімін ауыстырып ас үйге кіріп еді кенет қос қария бұлардың соңынан ере келетін бектасын ойлап ұнжырғасы түсіп кетті отыра берсеңізші шайды өзім құям ғой деді келін қипақтап баяғыда кемпір жайнатып қойған дастарханға қарап ұялған кемпірдің өне бойы шымырлап сылқ етіп орындыққа отыра кетті қарсып қалған тарамыс қолдарын жазып ауыр көтеріп талған білегін буындарын уқалап үхіледі қолын тоңазытқыштың үстінде төрт бұрыш кішкене рамкаға салынған бектастың суретін көріп көңілі босап сала берді енді кемпір ғана емес шалның ұлы мен келіннің де асқа тәбеті тартпады бектас жайлы әңгіме қозғалса болғаны үй үшін көңілсіздік «Бектасым, бектасым ау құлыным ау деп кемпір келіннен еш қымсынбастан еңіреп сала берген Олы зор денесін түгел сол солқылдап жылап жіберді үйдегілердің жүйкесі әбден тозғаны сонша көз жасына жиі ерік беретін болған. қылнымай, қайда кеттің екен, жер жұтты ма, ағып кеттің бе. Шалдың ппақ сақалына ақ тамшылар бойлады кемпірдің етегіне жастамды келін күйеуінің иығына басын төсіп, жасқа шыланған жанарын жасырды қора сыртындағы ит тағырды. Ей үй ішіндегілер маңайды әлем тапырық қылып үдей түскен өксігін көпке дейін тоқтата алмады бектас жоғалған күні ана жүрегі әлдебір жамандықты сезгендей жұмыстан ерте оралып еді есіктен кіре сала ас үйде ұршық үйіріп отырған енесіне қарап ма бектас қайда деді жан ұшыры. Ой, ойбай көдек не боп қалды жаңа ғана үйдің ауласында ойнап жүреді ғой деді кемпір ұршығын диванға тастай сала орнынан атып тұрып аяғын сылтып басатынын ұмытып кеткен ақмарал сыртқа шығып дауыстады бектас бектас қайдасың? Үн жоқ ене мен келін үйдің ауласын көмір қора мал қораның қуыс қуысын іздесе де таба алмады мен ойнап кеткен шығар деді кемпір өзінде келінін де сабырға жеңдіріп мама жүрегім бір жамандықты сезетті бектас бір бәлеге ұшырап қалмаса екен қой тәй дәрі шақырма немерем ойнап жүрген шығар ойын баласы ғой қайда кетеді дейсің апа балалармен кетсе сұранып кетер еді ғой Амытып кеткен шығар деді кемпір жүзіне түскен күннің сәулесін оң қолмен көлегейлеп бектас ау бектас қайдасың жүгірме үйдің ауласындағы түнді күзеткен иттер ұйқысырап үй жатыр еді адамдардың айғайына басын сәл көтеріп қайта бой күйездік танытып жата кетті осы кезде балдағы қалтырап шалда келіп жеткен шарбақты жағалай ағаш қақпадан кірген бойды. Әй, не оқ қалды Неге сонша Бектас Бектас жоғалып кетті деді келін. Жоғалған несі? Әй кемпір сен не қарап отырсың жаңа ғана жанымды жүрген бала ғой зымырап бір орында тұрмайды шал мен кемпір көрші аралап кетті Ақмаралды ауылды түгіл шарлап аяғынан таусылған ана жүрегі бір жамандық сезгендей дүрсілдей жөнелді баласын көрген естіген бір адам болсаш. бектас күйлі жоқ бекжанға хабар жеткен Жұмысынан алып шып жеткен бекжан атқа мініп ауыл маңындағы жыңғыл жықпылды өзен бойын ұзақ кезген бірақ ауылдықтар да суыт хабарды естіп е э, байқұс бала қайда жүр екен біреу алып кетті дейтіндей ауылға келген бөтен ешкім жоқ су ағып кетпесе игі десті жанашырлық танытып бекжанның көршісі гетманда жасыл түсті мотоцикліне мініп талай жерді шарлап шыққан қара маңдаланы құшағын алып көз байланды бұдан әрі іздеу қиынға соғарын білген әрі ауқаттанып алмақ болып бекжан өзімен бірге қоярда қоймай жасамыс гетманды үйге ілестіре кірген қарияның сәлдақ түскен жанарының жиегі қызарып кетіпті көзінің жасын етегімен сүртіп қойып кемпір шоқаңдай секіріп газ плитаның үстіндегі шәугімге қол состы гетман төрлі тайналайын кешке дейін сабылып тамағын құрғап кеткен шығар деген кемпір оюлы кесені ұсынған алдына қып қызыл бауырсақ пен жеті шелпекті түйген қария жеті нанға құран бағыштаған «Ала ғой айналайын» деді Қария. Қарақтың бірі қыдыр деген гетман үндемеді ойға батқан күйі күрең шаймен екі үш қызыл бауырсақты сүйісіне жеп қойды бекжан әбден шаршаған әлде уайым мен күйзелістен болар асқа тәбеті тартпады байқұс балам қайда жүр бір нәрсеге ұшырап қалмаса екен деп ана іштей жаратқанға сиынды мына жеті қараңғы түнде немерем ауылдан адасып шошынып қалатын болдау, ау ит құсқа кезікпесе екен деді кемпір кемсеңдеп жә жаандық Бір қайырмы болар үмітімізді үзбейік деді қария ойлы жанармен үй ішіндегілерді тегіс шолып бұл кезде бәрі тегіс ас болған еді басқа амандық асқа далдық бер алла қария әжім басқан бетімен қоса шоқша сақалын сипат. қой бектас ойнап жүріп шөп үстінде ұйықтап қалған шығар барып қора жақты көріп келейін деп бекжан орнынан ере гетманда Жарайт мен үйге барайын деді гетман жақсы көрші жақсылығың құдайдан қайтсын, деді бекжан. Аспан түстес өзен бала жоғалғалы бір аптаққан, жылап аққан Жұртта жас жеткіншекті өлдігі қимай жан азабын жүрегіне жерлеген ауыл маңындағы өркеш өркеш таулар мұңға батып сардала дала ойға шомды бекжан жамбасына темір төсек батып ұзақ ойланған егер балам суға ағып кетсе ендігі мүрдесі табылар еді балқаштың балықшыларының ауына ілінбей ме әлде байқыс балам орман тоғайға адасып ит құсқа жем болды екен мүмкін емес әр тал бұта жыңғыл шеңгелдің арасын қалдырмай шарлап шықтым ғой. Тым құрсы сүйегін. ананың да жүрегі қан жылап ойы сансаққа блмның тірі екенін жүрегім сезеді бай емеспіз баланы біреу алып кетіп ақша талап ететіндей мүмкін баласы жоқ біреу ұрлап алған шығар ауылға бөтен көлік келген жоқ атпен ұрлап кеткен болды ғой иә иә біреуге бала керек болған шығар бірақ кім кімнің босағасында жүр екен балам қария мен кемпірден де ес кеткен тапатал түсте жалғыз немереден айырылу оңай ма Екеу теңізге батқан кемедей күн санап шөгіп бара жатты шағын ауылда жұрт бір бірін жақсы танитын кейбірі туыс шекжат болып кеткен ауылы аралас қойы қоралас шататын тамыр таныстардан да көңілге медеу боларлық бір белгі Шалау кімнен күдіктенеміз ауылымыз ауыл братаның баласындай болып кеткен жоқ па деді кемпір шарас. Оның кемпір. Туыстығымыз, көршілігіміз көп көнігі. тіпті мнауөркеніөскір өз гетманның өзі жақсы туыстай болып кетті кезінде көшіп келген ниеті түзу ақ көңіл ағай мұнда көп қой әлгі қойәісұм соғыс біткен соң ақалды ғой жарықтық қос қарттың есіне қиын қыстау кезең көлбеңдеді елуінші жылдың басында жетісу жеріне теміржол арқылы жүздері ақшыл сары еуропалық нәсілді бойшан кең иықты жұрт жеткен түсі сұрқай вагондардан топ тобымен түсе бастаған жұбыны киінген арқаларында дорбасы қолдарында шабаданы бар бейтаныс адамдарға қазақтар еріксіз таңдана көз алмай қарап қалған еді кішкентай балалар үрпейісе шешелерінің артына тығылып сығалап қояды ауыл басшысы әр үйге бір бір отбасын аманаттаған бітті. жат жұртты алуынға жет. Бірақ қазақ халқы қамшы салдырмай ақ келген қонақтарға жеті шелпегін ұсынып ерекше ықылас танытқан қонақтар таң таңдай қақты жергілікті жұрттың көптен бері ескі досын көрмегендей сағына төз қағыстырып жайдары жүзмен іш бауырына кіріп бара жатқаны тілін түсінбесе де тілегі бір екенін келген қонақтар анық ұққан қазақтардың қас қабағын аңдаған жолдастар сонау еуропадан сіздерден демеу сүйеу сұрап ақкөңіл еңбекқор халық келіп отыр барлығымыз жағдай түзелгенше қарайласып қамқорлық қалайық бұлар да өзіміз сияқты момын халық партия үкімі бәрімізге ортақ деді мінердің бірі жат жұрттықтар қазақтар қалай қабылдар екен деп жаутаңдай қарат. сол кезде өзіне құшақ жая күлімсірей қарсы алған халықты көргенде елжіреп кеткен көздеріне күлкілдеп жас келкен. қуаныш жас. Қош келдіңдер сіздерге құшағымыз әрш ашық қадамдарың құтты болсын дескен қазақтар сонау шалғайдан темір вагонға сығылысып келгенде кең пейіл жұмақ жердің тұрғындарына тап боларын еш ойламапты қазақтар баспанасынан орын беріп бір үзім нанын бөліскенде кейбір меймандардың ет жүрегі елжірей түскен ауылға ақшам жамырап түскен күн ұясына батып қызыл шапақ шартарапқа тарыдай шашырап кетпейінше ауылға жетуді ойлаған малшы қой ешкіні қасқыр шапқандай дүркіретіп дүрліктіріп әкетті ауылға жете бере қозысы есіне түскен қой маңыраған сақалды ешкі дауысы құлақ тұндырып жұрт қақпадан көшге қарай ағылды әркім өз малын отардан әкетіп қораға қарай аяңдағанша ымырт үрілді әдеттегідей жоғалған малды іздеу басталған ел жұрт көршілерінің қорасына кіріп кеткен қой ешкісін іздеп келіп «Е, осында екен ғой десіп малының аман есен екеніне көз жеткен соң кері бұрылып жүре беретін ешкім екі кештің ортасында өз қорасының малын жетектеп апармайды қайда кетер дейсің таңертең қайта өріске барады ғой деп өзін сабырға шақырады бұл өзі ауылдың айнымас заңындай болып кеткен малы адасып кеткен соң он жасар сырымды үйді аралауға шыққан гетманның үйіне де келіп жетті шарбақтары түп түзу үйдің сырды түгел сырланған есіктің алды тап таза алма ағаштары көлегейлеп тұрған әсем қақпадан дауыстаған гетман аға бөтін жоқ па ешқандай жауап болмаған aga, aga, деп дауысын созын қырады балы. үлкен кісі естімей қалды ма деген оймен сырым қақпа ішіне кірген Маңайды үрген ит көрінбеді несіне қорқам қолымды таяғым бар емес пе деп ойлады ғол. әрі ауылдың шәңкілдеу қандендері болмаса жалқау төбеттер басын көтергенімен орнынан тапжылмай ұйқысырап жатады сырым сырты торкөз сым темірмен қоршалған қораның ар жағындағы қой ешкілерге көз салған іле шала жүзі жылып сала берген бұлардың екі ешкісі осында түнеп қалмақ екен баланың көңілі жайланып кері бұрылды сырты жұмыртқадай ұзыншақ сарайдың алдынан өтіп бара жатыр еді құлағына бір бейтаныс дауыс келді жел соққан соң сарайдың есігі ашылып қалыпты Атам күн батарда далаға шықпаңдар жын шайтан өріп жүреді деуші құлағыма естілген сол шығар деп ойлағам бала жалт қарады беймәлім дауыс тұп сарайдың ішіндегі жан жағы цементпен құйылған қақпаға ашық терең жертден шығып жатыр екен сырым оқыс дауысқа таңданып гетманаға түлкі түлкіне қасқырдың балаларын асырап жүрме, ме не асырап жүргенін деп балалық қызығушылықпен табалдырықтан ілгері аттаған өзіне тақаған адам иісін сезді ме жертөле түбінен қорқынышты дауыс қайта сыртқа естілді бала қолындағы таяған мықтап қыса түскен бұл кезде дала қара жамылып бара жатыр еді көз байланар сәтте таяп қалған есіктен жерте ішіне әлсіз көмескі сәуле бойлайды сырым жертөленің төрт бұрышты аузына бір қадамдай қалғанда кілт тоқтап қалған жүрегі дүрсілдей жөнелді сонда да қызығушылығы жеңіп таяғын алға оздырып басын төмен салбыратып жерт ішіне қарады Кенет жертөле ішіндегі бейтаныс бір құбыжық жоғары қарай шапшып Ойбай шапшыпұра сырымның құлын даусы естілген бала бүкіл денесімен кері серпілді денесіне қарақұрт өрмелегендей жиіркеніп тітіркеніп кетті жүрегі кеудесіне сыймай атқақтады артына бұрылып қарамастан үйіне қарай жүгіре жөнелді сырым жүрегі алып ұшқан бойда үйіне алқынып жеткен шәй сораптап отырған ержан әкесі үйге жүгіріп келген баласын жақтырмай дауыс көтерген табылды ма деді ентігін баса алмай отырған бала әрең тіл қатты «Кетмана, аға не болды? — деді әкесі кесені асығыс дастархан үстіне қоя салып шай құйып отырған шешесі де оқыс қараған екі кештің ортасында көрші қайғылы жағдайға ұшырап қалған шығар деген ой қаашақтарға сыналап енген гетманға не болды деді дания шешесі сұрауды жүзбен А -а ағаны көргем жоқ е ешкілер сол үйдің қорасында екен онда неге үйге алып шып келдің, не біп қалды? Гетман ағаның үйінде жоқ жер төлесінде, білмеймі, бар қорқынышты. Қасқыр түлкінің балалары шығар жоқ, басқа бірдеңе қолдарын көрдім тура адамдікіне ұқсайды сен не деп сандырақтап кеттің адамы нес маймылды да шұңғырға қамап ұстамайды көзіңе жын көрінгеннен сен сатқақ біреудің жертөлесінде нең бар осы кезде есік ашылып сырымның атасы сарқытпай кірген е менің немерем не білдіріп қойды дауыстарың далаға шығып жатыр қой түгі мына баланы ұшықтамаса болмайды шұңғырдан адамға ұқсас бір құбыжық көрдім дей ме деді әкесі тфәй тфәй деді атасы немересінің басынан сипап бауырына басып сырымның бойын әлі қалшыл билеп тұрған еді бес алты қадам аттады да темір төсекке жата кетті өзін сабырға жеңдіргісі келді бірақ жас жүрегі дүрсілдей соғып еркіне бағынбай барады денесі қалш қалш етеді жаңа көрген сұмды ойын алыстар емес әке шешесі асқа шақырып еді тәбеті тартпады атасының ескі күртешесін жамылып ұйықтап кетті таңертең өріске ағылған жұрт сырымның көргенін сөз еткен өзі қайда не көрген баланың өзінен сұрайықта десті күмәнді ойға шырмалған жұрт бала шошынып қалды. бүгін сабаққа да бармады деді ержан сонда не көіпті тр тұлғасы адамға ұқсатын бірдеңе дейді арылдайды екен бұл оқиға сол күні бүкіл ауыл жұртының аузында жүрді жұрт. баласы жоғалған бекжанның құлағына да жеткен ойбай адамы несі бекжанның баласы болып жүрмесін десті халық жұрт жиылып өзіра күбірлескен ақыры бір байламға келіп гетманның үйіне бет алған бұл кезде күн найза бойы көтеріліп қалып еді көшеден ентелей кірген шақырусыз қонақтарды көргенде күн шуақта шылым шегіп отырған гетман орнынан өре көліп, алдынан әбжылан шыққандай абдырап қалған жұбайы галя бақилық болғалы үйіне мұнша қонақ келіп көрген бекжанның туысы фазыл бастаған топ селсоқ амандасқан соң келген шаруасын айтқан қасында милиция өкілі бар жертөлеңізді көрсетіңіз деді құқық қорғау иесі не не іздеп жүрсіңдер деп сандырақтады гетман жұртты ілгері жібермеуге тырысқан фазыл аға басып сарайдың алдына келген Аш есікті деп зекіді ашылмайды бұл есік кілтін жоғалтып алғам сендерге не керек менің үйіме неге рұқсатсыз кіріп дауыс көтересіңдер мен сотқа шағымданам», деді сасып не білмей аптырап өне бойы дірілдеп кеткені дауысынан анық байқалған міне милицияны ертіп келдік қой осыған арыз шағымыңды айта бер деді жұрт гетман сенің жертөлеңнен балалар бір күдіктіні көрдік деп отыр егер ештеңе жоқ болса несіне қорқасың ішінде ештеңе жоқ екенін көрсет деді милиция айттым ғой кілті ө... жоғалып қалған деп сен үйіңде біреуді жасырып отырған шығарсың мүмкін түрмеден қашқан қылмыскер шығар Кәне, есікті таш, деді құқық қорғау өкілі есікті бұзыңдар деді фазыл жұрт алғам тұлды. милиция аузын ашып үлгермеді ашуға болыққан жұрт құлыпты жерде жатқан шомбал таспен бір пергенде құлыптың ауызы аңқиып қала берді гетманның жүзі сұп сұр болып кетті фазыл есікті жұлқи ашып ішке енген жігіттердің бірі жертөле ішіне сіріңке жаққан. о әкең фазыл мысықша кер серпіліп есік аузында кірерге тесік таппай тұрған гетманның беті жүзін ауыр соққысымен салып өтті. Анау ұшып түсті. Сірә мұндай соққа алам деп ойламаса керек жерден атып тұрып қаша жөнелді милиция қуа жөнелген түлі ішіне мол жарық түсті жігіттердің біреуі төменге саты сырғытып фазыл ішке еніп бадаға жақындай берді аяқ астында қалған иісі мұрын жарған иттің нәжісіне мән берген жоқ. Бектас ба, бұл мен ғой аған, Тандың ба? жарты жылға жуық төле ішінде күшіктермен бірге тамақ ішіп дәрет сындырып итше үріп үйренген жабай болып кеткен бала санасының түкпірінде бір жылы жағымды даус иесін танитын ит ет секілді төрт тағандап жүрген бала бұл дауысты қайдан Қашан естідім дегенде елігіп жалт бұрылды таныс бейнені көріп тіл қатты байқсбаурй сені мұндай күйге жеткізген адам емес нағыз хайван екен, Хайваннан садаға кеткір кетман деп, фазыл бір алды. Кел, келе ғой, қорп, Саған ды фазыл балаға күлімсірей қарап қос қолын жақындата да түсті көптен бері адамдармен араласпаған бала қорққан иттей үрпиісіп аянышты көздері мөлдірей бұрышқа тығыла түсті өзіне тақап қалған қолды тістеп алмақ болған баланы фазыл шап беріп қшақтайды іле шала үстінен жағымсыз иіс мүңкіп сала берген қақпанға түскен қасқырдай аласұрған бала жұлқынып өзін қатты қысқан құшақтан ажырағысы келген адам денесінен тараған жылдық бойын баураған фазыл баланы сыртқа алып шыққанда жұрттың бәрі жағасын ұстаған бектас сүп сүйкімді торсық шекелі бала емес шашы жалбырап кеткен тырнағы сояудай үстінен жүн шыға бастаған жабай адамнан аумай қалған көзін күн сәулесі қарған бала мазасызданып жұлқына Жаузай кіп кішкентай баланы қараңғы шұңқырға иттермен бірге қамап азаптағанын қараш осындайлар қалай жер басып жүр екен мұндайлардың көзін құрту керек. Гет Ол үрім бұтағы бірге аластау керек. Бүкіл ауыл жауға қарсы шапқандай шапқандй Сымдықты естіген үлкен кіші жағасын сұтаған. Бұл хабар баласын жоғалтып жоқтап отырған әке шешеге шал кемпірге де ауыр тигенсенбеген үй іші тегіс есін жия алмай есеңіреп қалған не дейді сен не айтып тұрғаныңды білесің бе деді бекжан қара бұлттай түнеріп екі беті ашудан бозарып салай берген өз қолыммен ұстап алдым сілімтікті милициямен барып жер жертөеден тауып алдым бауырымды деді қолыммен едіфа деп бекжан қаны басына шауып немерем, немерем қайда деп жаны ұшыра айғайлады қос қария қорықпаңыздар немерелеріңізді алып келдім фазыл ауыз үйден шашы жалбырап үсті басынан қолаңсы иіс мүңкіген қара домалақ баланы көтеріп кірді. Құлыным, бота қаным, келдің өр, деген ана баласын қапсырай құшақтай алды. Көзінен жас ұршып шыққан. ыып айналайын сені де күн бар екен кел, деп қария еміреніп құшағын жайды иттермен өскен бала айбат шегіп анасының құшағында бұлқынды бектас мен ғой мен анаммын ғой танымай қалдың ба құлағының түбіне ертеректе естіген жағымды майда дауыс келді Дереу қалған. О тоба мына қарғы қатқыр. Немеремді ит қылып жіберіпті ғой деп кейген қос қария от жылы үй баланың ұйқысын келтірген арада сүт пісірім уақыт өткенде баланы суға түсіріп шашын алды үстіне таза киім кигізді бірақ бала көпке дейін ит құсап үруін қоймады сенің не жазығың бар еді сорлап қалдыққойқайрымсыздарқазір жаныма деп еркелеп Құдай ау, енді деді кемпір. қарияның мен домалақ тамшылар жүгірді үй ішіндегілердің бәрі боздап сала берді сол күні ауыл ортасынан қолына кісен салынып милиция жетектеген гетманды жұрт ала көзімен ұзатып салды ауыл тегіс ашуға болығып, кімге соқтығарын білмей дыжиырма 24 сағат ішінде көшіп кетпесеңдер түгел Момын халықтың қолдарына балта аша тіпті кейбірі мылтық ұстап дүр етіп көтерілгенін көрген гетманның қандастары тегіс көшуге асығып еріксіз жүктерін буа бастады гетман құдай көршедік, баламды сонша неге қорладың деді қария өк күйде тісі тісіне тимей дірілдеп қолындағы балдағы қалтырай берді бекжан тістеніп алғам тұлған күн астында тотыққан жүзі ашудан түтігі түскен жанындағы екі ағайыны қос қолынан ұстап әлгері жібермей қойды Қолдар қарсып қалса да алға өршелене түсті гетман хайуан деді бекжан қылмыскер мойын бұрған жауыз менің баламда не әкеңнің құны бар сен менің итімді өлтірдің балаң итімнің орнына ит болды деді гетман бестен. сен нағыз ит екенсің. Иттен садаға кеткір. бекжанның басына көктемдегі оқиға түскен баласы көшеде ойнап жүргенде гетманның иті қатты қауып болған. басқа балалар да итке таланды бекжан көршісіне итіңді байла итің қабаған балаларды жазым етер деп талай ескерткен ең соңғы аяғына сойдақ тісін батырып кір бақырған ащы дауысы маңайға жайылған бекжан дастархан үстінде шай ішіп отырған кесесін қоя салып сыртқа атып шыққан баласының аяғын оңдырмай тістеп жатқан итті көзі шалып қалған бар пәрменімен жүгіріп келіп ажыратпақ болды ит өзіне өршелене арсылдай ұмтылды қолымен қағып жіберген қайта секіргенде жуан жұдырығын сілтеп ауыр соққымен қарсы алды ит қаңқ етіп қайтаарсылдай жөнелді бірақ қайта секіруге батылы бармады бекжан денесімен баласын қорғай берді қараса баласының аяғынан қан саулап тұр екен иттің өткір тістері сан етіне кіріп қатты жара қаттапты. бектасты көтеріп үйге кірді баласының күйін көрген ана байқұс шошып кеткен дереу шалбарын шешіп аяғын дәкемен таңа бастады бұл кезде бекжан қолына қосауыз ауыз мылтығын алып далаға қайта шыққан құтырған ит мен саған деп өзіне қарай айбат шеккен итті маңдайдан деп жнтс етт бұл кезде қолына кісен салынған гетманды милиция көлігіне отырғызып жатқан еді бекжанның кесіне хәкім абайдың күшік асырап ит деген өлең жолдары еріксіз орала кетті көз алдында гетманның сұлбасы қабаған итке ұқсап кеткен Асқат өмірбаев оқыған қуат ахметжанов ұнаса арнама жазылып пікірлеріңізді жаза отырыңыздар рахмет